Осы Каспий құбыр консорциумындағы апатты ауыздықтауға Қазақстан көмектесуге дайын төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильин осылай деді. Арнамызға берген сұхбатында ол ресейлік әріптесімен сөйлескенде айтты, әзірге біздің мамандар мен техниканың көмегі қажет емес екен. Но прежде всего должны работать хозяйствующие субъекты. Ең бірінші кезекте құбырдағы апатты жоюға оны пайдаланатын компаниялар тырысуы керек. Егер өз күштері жетпей жатса, мемлекеттік құрылымдардан көмек сұрауға құқылы. Керек болса, біз тікұшақпен қажетті көлемде сүңгуірлік құралдармен мамандарымызды жібере аламыз. Әзірге ондай өтініш түскен жоқ.